Бүгін Түркияда президенттік сайлау басталды. Бұл ел тарихында алғаш тікелей дауыс беру арқылы өтетін саяси дода. 1923 жылы Түркия Республикасы құрылғалы елде мемлекет басшысын парламент сайлайтын еді. Ел аумағында 165 мың сайлау бөлімшелері ашылды. Шараға 53 миллионға жуық адамның қатысуға құқы бар. Шетелдерде тұратын 2,7 миллион түрік азаматтары да таңдау жасамақ. Президенттік сайлауда үш үміткер дауысқа түседі. Олар қазіргі билік партиясының басшысы, премьер-министр Реджеп Тайып Ердоған, оппозиция өкілі Экмеледдин Ихсаноглу және Демократтар партиясының өкілі Силахаддин Демирташ.